Ал сен осы хатты Аяз атаға апарып бер. Жақсы, ішіне не жазған екен, а? Білмеймін. Жақсы, мен кеттім. Сау бол. Сау бол. Ертеңге бәрі де дайын. Ал жүр, түсімізді тазалап жатайық, балам. Жақсы. Ой, ақылдым, жүре ғой. Ертең бізге жаңа жыл келеді. Сен, балам, ұйықта ғой, мен жұмыстарымды бітірем де келем. Көзіңді жұма ғой, мен шамды өшірем. Қайырлы түн, балам. Мен шыршаны таба алмай, тек қана осы ағашты таптым. Өте әдемі, маған өте ұнайды. Ертең скрипканы ойнап, біздің сүйікті жеміс көкөністерді жеп, жақсы күн өткіземіз. Жақсы. Ал енді ұйқымыз келді. Барып демалып жатайық. Ой, таң атты. Керемет. Бүгін жаңа жыл. Азау, жаңа жыл. Алақай. Жаңа жыл. Я, я, я. Жүр қараймыз, Аяз ата қандай ойыншық аяқ келді екен. Аяқ киіміңді өзің кие ғой. Жарайды. Менің ақылдым. Жүре ғой, көрейік. Ой, қандай әдемі ағаш, маған өте ұнайды. Жоқ. Это маған ұнамайды. Ұнамайды? Ал қандай ағаш саған ұнайды? Айта қойшы, бала, маған. Шырша. Маған шырша керек. Шырша керек дейсің ба? Онда жүре ғой, орманға барып шырша алып келейік. Алақай. Тұр, ал келдік. Қар жауды, қар жауды, бақытты бала шаға. Қар қызы, қар қызы, ақша қарны жасайды. Алтын шашты сүйкімді, ақша қар күн секілді. Алтын шашты сүйкімді, ақша қар күн секілді. Осы ағаш бізге дәл келеді. Я, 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 я. Сен сұлу, сен сұлу, көреміз. Алақай. Сені жақсы көреміз. Алтын Ал ұнайды ма саған? Я. алтын шашты сүйкімді, ақша қар күн секілді. Шаршаған жоқсың ба? Қазір үйге ораламыз. Ал кеттік. Енді шыршаны безендіру керек. Ал кел, бала, мен сені көтерейін. Ай, ай, ай. Былай. Былай. Алақай. Ал енді менің кезегім. Шырша болғанда шынымен өте көңілді екен. Қалай, ұнай ма біздің шыршамыз? Енді, балам, сен бізге скрипкада ойнап берші. Шөлдеп қалдым, су ішейін. Алақай! Жаңа жыл құтты болсын. Жаңа жыл құтты болсын! Жаңа жыл құтты болсын!